Ата-ана, мұғалім, оқушы. Енді үш жақты байланыс күнделік жобасы арқылы нығая түспек. Ол үшін биылдан бастап облыстың 82 мектебіне электронды жүйе енгізіледі. Әзірге пилоттық жоба ретінде ғана мектепке автоматтандырылған ақпараттық білім беру жүйесі қондырылады. Кез келген ата-ана ғаламтор арқылы сол жүйеге кіріп, баласының үлгерімін қадағалайды. Бұл қашықтықтан білім беру мүмкіндігін арттырып, мұғалімдерді қағазбастылықтан құтқарады. Бұл реформаға облыстағы білім саласының дайындығы қандай? Ата-аналар мен мұғалімдер қалай қабылдады? Бұл сұраққа тілшіміз жауап іздеп көрген еді. Кесте жазылып, қызыл сиямен баға қойылатын қағаз күнделіктердің орнын компьютерлік жүйе басады. Ғаламторға мүмкіндігі болса, кез келген ата-ана қалаған уақытта ақпараттық жүйеге кіріп, баласының бағасын көреді. Осындай мүмкіндік беретін ақпараттық база биыл республикадағы 4000 мектепке енгізіледі. На всю четверть. Затем учителя видят. Барлық мектеп жүйеге пароль мен логин арқылы кіреді. Оқу жылына бір рет сабақ кестесі бекітіледі. Ол автоматты түрде барлық 90-ға қойылады. Мұғалім сабақ кестесіне сәйкес электронды журналға баға қояды. Баға автоматты түрде оқушының күнделігіне түседі. Автоматты түрде есеп шығарылып, білім басқармасы мен министрлікке жолданып тұрады. Демек, министрлікте мектептің деңгейі мен оқушылардың білім сапасын бақылай алады. Жүйеде үйге берілген тапсырма да көрініп тұрады. Апта сайын баланың мектепте болған уақыты, тәртібі мен үлгерімі рейтингтік көрсеткіш бойынша бағаланады. Мұғалімдер бұрынғыдай журнал толтырып, артық уақытын жоғалтпайтын болды. Ата-ана мен мұғалімнің арасында қарым-қатынас жұмыстарының жедел түрде жүруіне үлкен септігін тигізеді деп ойлаймыз. Эксперимент жүзеге аспаса енгізбейді. Бірақ ал егер де барлық солай талап қойылып отырған жағдайда барлық мұғалімдер жұмыстанады деп ойлаймын. Жаңа реформаға қатысты пікір екіге бөлінді. Ғаламторды пайдаланатындар құптап отыр, ал шалғайдағылар үшін бұл түсініксіз әдіс. Тапсырманы да енгізеді екен, үйге берілген тапсырманы. Бала ең бірінші мектепке барған бала әрине кейде ұмытып та қалып жатады. Тексере аласың баланың қандай жағдайда оқып жатыр, ол жіберген балаң сабаққа қатысты ма, қатысқан жоқ па, оның барлығында бақылап отыруға болады. Заманға сай аяқ басу керек қой, бірақ менің жасым енді 60-қа келіп қалып, біздерге енді қиындау интернетке шығу. Мен өзім интернетке шыға алмаймын негізінде. Сосын балалардың бағаларын мен қайықтан көре отырамын, мысалы, электрикалық шыға алмасам. Маған енді бұрынғы дінеңекпен бағаларын қойса, үйге келіп, мен көріп, соны ата-ана деген жеріне қол қойып отырар едім, балам тексеріп. Күнделік электронды жүйесі жаңа оқу жылында облыстағы 3 тілде білім беретін мектептерге және аудандарда орналасқан білім ошақтарына орнатылады. Қазір ақпараттық түсіндіру жұмысы жүргізіліп жатыр. Дегенмен ауылда тұратындар үшін бұл жүйе оңай болмайтынын білім саласының мамандары да жоққа шығармай отыр. Маңғыстау аудандағы Қызан, Ақшымырау, анау Бейнеу аудандағы Ноғайты, Сарға, Ақжыт елді мекендеріндегі мектептерімізде еніп отыр. Ол жердегі енді байланыс интернет жүйелерінде әрине техника болғаннан кейін ақаулықтар болады. Республика бойынша 700 мектеп жаңа жүйемен жұмыс істейді. Онда 21 мыңға жуық мұғалім мен 46 мыңнан астам оқушы және 12,5 мың ата-ана тіркеулі. Қазір оның мобильді нұсқасы әзірленіп жатыр. Ал Маңғыстау өңірінде әзірге қағаз және электронды күнделік қатар пайдаланылады. Пилоттық жоба оң нәтиже берсе, өңірдегі мектептер қағаз күнделігін жойып, электронды жүйеге жаппай көшетін болады. Әйгерім Ашықбай, Бейбіт Нұрсейіт, жаңалықтар.